Аймақта тұңғыш рет тамшылатып суару технологиясымен 3000 гектарға жүгері егілді. Бұл жобаны Таң ЛТД серіктестігі қолға алған. Қазір Қарт-Қаратаудың бөктерінде қызу тірлік жүріп жатыр. Бұл жобаның барысы қалай? Тілшіміз Қозыкөрпе Жасарұлы тарқатады. Жүгеріні тамшылатып суару технологиясы аймақта алғаш рет өндіріске енгізіліп отыр. Мамандардың айтуынша, бұл аяқ суды 40%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Қазір мұнда дайындық жұмыстары жүргізілуде. Алдағы 10 күнде мұнда жүгері дәні егілетін болады. Қытайлық мамандармен осы бірлесе отырып жасалынып жатқан проект. Өнімділігі 25-30 центнердің арасында. Арнайы бассейн қазылды, арнайы жаңағы суару жүйесі, насосный станция дейміз, насосный станция қойылды. 4 насосный станциямыз бар бұл жерде. Бұл жоба негізі екі кезеңнен тұрады. Биыл 1000 гектарға жүгері егілмек, келер жылы 2000 гектарға ұлғайту көзделіп отыр. Қазір егістік алқапта 70-ке жуық адам еңбекке жұмылған. Осындай тың жобаны іске асыруға жергілікті әкімдік тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Облыс басшымыздың тапсырмасы бойынша осы жерге электр қуаты келіп отыр мемлекет тарапынан. Ол 149 миллион теңге бөлініп электр қуат келе жатыр. Ол осы жақынарыда қосылып, осы өндіріс соған бағытталған болады. Жүгерінің малазықтық дақыл ретінде маңызы зор. Жылына аймақта 500 гектарға дейін егіледі. Ал Қаратау бөктерінде басталған бұл жоба жүгеріні терең өңдеуге бағытталған. Келешекте сушилка қойылады және консервілеу заводы қойылады осы Бестам төңірегінде. Ол дегеніміз завод қойылғаннан кейін басқа шаруашылықтарда уже жүгері егуге ынта болады. Себебі өткізетін жер болады. Ол өндірілген өнім қазір қытайлықтармен келісім бар, экспорттауға жолдары уже осы бастан әзірленген. Өзегі өзенге байланған өңірде тіршілік нәрі тапшы. Сондықтан аймақта күріш көлемін қысқартып, суды аз қажет ететін дақылдарға ден қойылған. Биыл оның көлемін 4000 гектарға дейін жеткізу жоспарланған. Қозыкөрпе Жасарұлы, Санжар Мансұр, Еркебұлан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.